Қорғаныс пен құқық қорғау саласын реформалау әскери қызметкерлердің рухын көтереді. Жастарды отан алдындағы борышын өтеуге ынталандыру кезек күттірмейтін шаруа. Президенттің мәлімдемесіне қатысты сарапшылардың пікірі осы. Еліміздің тыныштығы тікелей осы сала мамандарының қолында, дейді олар. Қорғаныс министрлігі болсын, полиция болсын, ұлттық қауіпсіздік комитетін болсын, олар барлығы біздің еліміздің тәуелсіздігін, егемендігін, территориалдық тұтастығын сақтап отырған алды шектегі органдар. Олар тиімсіз жұмыс істесе, олардың арасында бүлікшілер шықса, біздің болашағымыз өте бұлыңғыр болады деп мен ойлаймын. Сондықтан да президенттің бұл бағытына мен аса орасан зор үміт артамын.